12'de gül aşılmağan beyküne kızım bülündü. Алматы облысы Шонжа ауылының тұрғыны Айгүл Нағымдиева кенжемді көршім қорлады деп дабыл қағуда. Поворотқа келгенде аузын жауып, мені алып кіріп кеткен. Кесіп барған ғой. Алданып барған мүмкін бас тартудан ұялған шығар. Шонжада бір адам емес, 3-4 адамды солай зорлаған. Біздің қазір бір ғана мақсатымыз бар, әкемізді ақтап шығарса деп. Кішкентай шапкен ішін баққан мен. Өлт пала деп әлі сана чығарғанды мен өзім бақтым. Біз асырап алдыңыз. Ие. Так нельзя. Вообще болмайды мына жағдайларыңыз, Айгүл. Мен асырап алдым. Содан е? Қызымдікі. Яғни осы студияға келіп отырған оның анасы ма сонда? Ол бала туылғанда маған мен бақпаймын деп маған беріп шыққан. Сәрсенбі күні КТК-да.